Советхан Сулейман жастар тәжірибесінен өтіп, белгілі бір маман иесі атануға талпынған жастың бірі. Ол биыл Павлодар қаласындағы ақпараттық технологиялар колледжінің программист мамандығын тәмамдаған. Сөйтіп туған жерінің дамуына үлес қоссам деген ниетпен аудандық жұмыспен қамту орталығының көмегіне жүгінеді. Мекеме мемлекет тарапынан жастарға қолдау көрсетілетін, Алтай жастар тәжірибесінен өтіп, тұрақты жұмысқа орналасуға мүмкіндік бар екенін айтады. Мені халыққа қызмет көрсету орталығына жіберді. Осы жерде жақсы бітіріп, сосын осы жерде жеке маман ретінде жұмысқа қабылдандым. Өте-өте қатты алғысымды білдіргім келеді. Мамандарға деген сұраныс пен жұмыссыздық мәселесін жою мақсатында жасалып жатқан игі шараға жұмыс беруші де жұмысқа орналасушы да риза. На сегодняшний день центр занятости у нас налажена взаимосвязь. Біз жұмыспен қамту орталығымен тығыз байланыстамыз. Байыл біздің орталыққа қоғамдық жұмысқа тартуға қатысты 3 жастар тәжірибесі бойынша 1 адам тұрақты еңбекпен қамтылды. Жас мамандар заңды түрде жұмысқа орналасу үшін арнайы тестілеуден өтті. Ауылды жерлерде ауданда кадр жетіспеушілігі анық байқалатын. Десе де, бұл игілікті шараның негізінде олқылықтың орны біршама толды. Жастар тәжірибесі әлі де жалғасын тауып, жұмыссыз жандарға қолдау болатынына сенімдіміз. Биыл жастар тәжірибесіне жіберілгендердің 19-ы аталмыш практиканы аяқтап, барлығы тұрақты жұмысқа орналасты. Айта кету керек, аудан бойынша келесі жылы да 22 жұмыссыз жастар тәжірибесіне жіберіледі деп жоспарланып отыр. Тілек Қайыржан, Ирина Маскайкина, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.